Патрульдік полиция батальондағы салт аттылар взводы өткен саяжай маусымында 7 қылмыстың бетін ашып тәртіп бұзған 70-ден астам адамды жауапқа тартты. Заң бұзушылардың дені саяжайларды тонаумен айналысқан бұзақылар деп хабарлайды Ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі. Қазір тәртіп сақшылары жаңа қызметтік аттарды қатарға қосу үшін оларды күнделікті үйретіп, далаға шығарып, денесін жазып тұрады. Жылқылар көктем айында саяжайларды күзетуде іске жарайды. Оған дейін қамбар ата төлдері тәртіп сақшыларына үйренісіп, сенімді серігіне айналуы тиіс. На данный период времени. Бүгінде кавалериялық бөлімнің штатында 17 қызметкер мен 16 бас жылқы бар. Біз 14 саяжайды аттармен күзетеміз. Ол учаскелер Заречный, Баркикент мен Новопавловка саяжайларында орналасқан. Салт аттылар взводы қызметкерлерінің жұмысы әсіресе саяжай маусымы басталғанда көбейеді. Тәртіп сақшылары мен олардың серіктері өздерінің жауапты учаскелерді сәуір айының күздің ызғарлы суығы түскенше күзетеді. Ал қыста взвод қызметкерлері облыс орталығы көшелерінде қоғамдық тәртіптің бұзылмауын қадағалайды. Қолдары босаған уақытта полицейлер алма кезек ауысып, күн сайын сенімді серіктеріне жем шөбін беріп, жылқының күйін қадағалайды. За данный период времени. Осы жылдың 10 ай ішінде салт атты тәртіп сақшылары 70-ден астам әкімшілік құқық бұзушылыққа хаттама толтырды. Өзгенің мүлкін ұрлауға қатысты 7 қылмыстың беті ашылды. Халықта ер қанат ат деген сөз бекерге айтылмаған. Жылқыны қызметке қосу қай жағынан алып қарасаң да тиімді. Ол нашар ауа райына қарамайды. Көлік өтпейтін батпақ жолдармен суды оңайлықпен кешеді. Әрі серігін ұрлық болған жерге жылдам жеткізеді. Берік Қасен, облыстық Ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.